Негізі ауарайын болжау мәселесі, бұл енді қазіргі қазгидромет немесе басқа-басқа системар арқылы келіп жатыр ғой, әркімнің соткісінде бір айлық ауарайын тауып алуға болады. Дегенмен біздің халықта, бұрын халықта мысалы қазекеңде 12 ай болса, сол 12 айда тоғыстар болады. 12 айда амал болады деген нәрселер бар. Оны енді көп адам біле ма, білмей ма? Амал деген нәрсе бар, тоғыс деген нәрсе бар, оның келуі бар, кетуі бар, оның уақыты бар, амалдың белгісі бар, келетін шығысы бар, кірісі бар дегенде, оның бәрін зерттесеңіз, қазекең баяғыда мал бағып жүріп те, диқаншылық қылып жүріп те, бұны өп әбден болжаған, оны аспанға спутник ұшырмай-ақ білуге болар еді, дәл сондай болжамды. Бірақ дегенмен дәл сол болжам қандай десе, бұның аты өзі мәлім болып тұр. Бұл болжам. Болжам деген сөз не деген сөз? Болуы да мүмкін, болмауы да, яғни күмән деген сөздің мағынасына келіп тұр, болжау дегені, яғни елуге елу деген сияқты нәрсе. Сол үшін дінде де, яғни жай ғана бұл есеп күйінде қабылдану керек. Есеп күйінде. Бірақ оған біз сүйенбейміз. Исламда есеп және себеп деген амалдар бар. Мысалы, біздің ақида бөлігінде осындай деген нәрсе бар. Кімде кім бір амалды, бір істе дейді та, себеп ұстанбаса, сол адам ақымақ дейді. Яғни, мысалы, дүние іздемей, маған дүние келеді десе, ол адам ақымақ. Немесе, жерге помидор егіп, мен қияр жейім десе, ақымақ ол адам. Дұрыс па? Өзінің себебін жасады. Ол помидор екті ол. Ол қалай қияр жейді ол? Яғни, бір адам бір істі себепсіз жасаса, себебін істемесе, ол адам ақымақ. Бірақ себепке сүйенсе, кәпір дейді. Яғни, мен мысалы помидор ектім, ені соны джим десе, со бекер айтып сол. Халықта ондай әзіл бар, білесіз ба? 30-шы жылдары бір сапқоздың басқармасы болған дейді. Бұл притча ғой, халықта қалған. Сапқоз басқармасы болған заман айтыр. Енді басқарма болған оңай ма? Осы жаңалдегі алып ұшып үйіне кіріп келеді та сөйтіп айтады, ай қатын әкел тағамды дейді ғой, тамақты әкел дейді. Сөйтсе, қазір пісет, сосын жейсің ғой, Құда қаласа десе, Құдай қаласа да жейім, қаламаса да жейім, әкел дейді ғой. Сөйтіп тұрып, асы алдына келген кезде, қара машина есігінің алдына тоқтайды ғой. Сөйтіп, пагоны жоқ жігіттер келіп, ана кісінің аяғын жерге тигізбей алып кетеді ғой 32-ші жылдары. Соменен 20 жылды Сібірде күпайкеменен өткізіп, Құдай өмір бергесін, аман есен үйіне келіп, есік қағып тұр дейді. Кім бұл десе, Құдай қаласа, байыңыз біз деп айтады дейді. 20 жыл үйренгені ғой.